Саламатсыздар ма? Менің аты-жөнім Жансбай Еркеніз Хасенхановна. Мен Әлихан Мусин атындағы Балқаш гуманитарлық техникалық колледжінің түсті металдар металлургиясы мамандығы бойынша арнайы пәндер мұғалімімін. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз алюминий және оның қосылыстары. Сабақтың мақсаты білімділігі алюминий элементінің периодтық жүйедегі орнын, табиғатта кездесуін, алынуын, физикалық қасиеттері, химиялық қасиеттері, олардың қолданылуы, қосылыстары туралы мәліметтерді меңгеру. Сабақтың дамытушылығы оқушының пәнге қызығушылығын, дүниетанымын, екідайлы элементтер жайлы алған білімін одан әрі дамыту. Бүгінгі сабақтың тәрбиелігі алюминийдің тұрмыста қолданылуын, алюминий құймаларының құрамымен таныстыру, өмірдегі маңызын түсіндіру. Сабақтың түрі аралас сабақ, сабақтың типі жаңа білімді меңгеру, сабақтың көрнектілігі алюминий ұнтағы, алюминий құймалары және периодтық жүйелері және де кестелері. Жаңа тақырыпты біздің жоспарымыз: бірінші, алюминийдің периодтық жүйедегі орны; екінші, табиғатта таралуы және маңызы; үшінші, алюминийдің ашылу тарихы; төртінші, физикалық қасиеті; 5. Алюминийдің алынуы; 6. Алюминийдің кен орындары; 7. Алюминийдің химиялық қасиеттері; 8. Алюминийдің қолданылуы ассоциация әдістері бойынша түсіндіру; 9. Тест тапсырмалары, яғни бүгінгі өткен тапсырма бойынша, сосын 10 ол үйге сізге берілетін тапсырмаларымыз. Қанатты металл. Болмасам да айтарлықтай салмағым, мен көбіңмен ардақтымын, алдамын. Ұшақ болып аспанға ұшып қалықтап, жердің жүзін көк аспанды шарладым. Дюралюминий дейтін менің қоспамды әспет дейді химияның достары. Осыларға төсек стол ыдыспен бағандардың бұйдаларын қостағы. Қағазда мен қант шай сәндеген, тоққа балқып келіп тұрған әндемен, деп айтады алюминий. Олар алюминий және оның қосылыстарына тоқталып өтсек, металлургия саласы бойынша 1827 жылы неміс физигі Веллер, француз ғалымы Берцелюс латынша бас деп ашқан болатын. Алюминий өнеркәсібі ол металдық алюминий өндіру жөніндегі кәсіпорындарды біріктіретін түсті металлургия саласы болып табылады. Алюминий маңызды стратегиялық металл, ол жеңіл, жақсы электр және жылу өткізгіш технология жағынан өте берік әрі коррозияға төзімді болып табылады. Өнеркәсіптің әртүрлі салаларына кеңінен қолданылады. Алюминий әсіресе авиацияда, автомобиль, электротехника, құрылыстарда, тамақ және металл өңдеу өнеркәсібінде, басқа да бірсыпыра салалардың маңызды зор атқарады. Алюминий өндірудің теориялық негізін жасауда орыс ғалымдардың шешуші рөлі атқарғанына және бұл металға деген сұраныстың зорға болғанына қарамастан, революцияға дейінгі Россияда алюминий өндірісі болмаған. Алюминийдің рудалары. Алюминий рудалары ол өндірістік мақсатта алдымен алюминий тотығымен, яғни алюминий 2 O3, одан кейін электролиз жолымен алюминий металлын алуға жарамды минералдық шикізат, яғни жер қыртысындағы алюминийдің орташа мөлшері 7,45%-дан бастап құралады. Алюминий рудалары минералдық құрамына қарай екі топқа бөлінеді. Ол негізгі алюминий рудасы, яғни оған боксит; екінші алюминийдің силикаттары ол нефелин, лейцит, лабрадорит, анаторизит, алюминий тотығына бай саздар және калиндер. Және де сульфаттар, олар алунитті жыныстар болып табылады. Алюминий силикаттары нефелин, сиенит, нефелин апатит, лейцит лаварлары және кианит. Дистен, силимонит, андалюзит тақта тастармен байланысты болып келеді. Боксит пен алюминий тотығын өндіруге тоқталып өтсек, бұл өндіру процесі Павлодар алюминий зауытында алюминий тотығының құрамдастырылған бір ізді байыр күйе жеңдектеу әдісімен өндіріледі.
Бұл әдіс боксит шикізатының химиялық құрамына байланысты қолданылады. Әлемде алюминий тотығының байыр жиектен күйежін шектеудің әдісімен өндіру тек осы кәсіпорындарда ғана жүзеге асырылады. Зауытта алюминий тотығының өндіруі негізі 3 цехтан тұрады. Оларды атап айтатын болсақ, біріншісі ол шикізатты даярлау цехы, екіншісі гидрометаллургия цехы, үшіншісі күйе жиын-тексеу цехы. Осы цехтарға жеке-жеке тоқталып өтсек, балалар. Шикізатты даярлау цехы ол біздің Қазақстан бойынша Павлодар алюминий зауытында жеткізілетін боксит, әктас, көмір, кокс пен кальцийден одан арғарай қабылданатын цех. Осы цех аталған шикізат ұсақталып, оларды орташалап, одан ары күйе жиынтектеу мен гидрометаллургиялық цехтарға жіберіледі. Гидрометаллургиялық цех бұл цехта алюминий тотығын өндіру байер әдісімен жүзеге асады. Байер әдісімен бокситтен алюминий тотығын алу өндірісі мынандай кезеңдерді қамтиды. Ол кезеңдер бокситті ұнтақтау, бокситті қойытпағын сілтімен еріту, қызыл шламды қоюландыру және жуу, алюминат ерітіндісін қайта сүзу, қызыл шламды сүзу, декомпозициялау жабдығынан өткізу, гидраттауды өңдеу, буландыру және тауарлық шикізатты кальцийлеу. Жоғарыда аталған процестермен күйе жиынтектеу цехы технологиялық процестерінен өткен шикізат гидрометаллургиялық цехының нөмір 5 учаскесіндегі пештерінен дайын тауарлық өнім болып шығады. Яғни бұл Қазақстандағы Павлодар қаласындағы зауытта жасалынып өтеді. Тағы да айтам, бізде Қазақстанда дайын тауарлық өнім алюминий тотығы болып табылады. Күйе жиынтектеу цехы ол немен айналысады деген сіздерге сұрақ туындаса, бұл цехта гидрометаллургия цехынан кез келген қызыл шламды өңдейді. Осы цехта қорыту материалдары дайындалып, қызыл шламдарды күйдіреді, одан әрі күйген шикізатты ұнтықтайды және гидрохимиялық өңдеуге жіберіледі. Күйе жиынтектеу цехында өңдеуден өткен шикізат қайта гидрометаллургия цехына жіберіледі. Күйе жиынтектеу цехының технологиясы қызыл шламмен, яғни алюминий тотығына қажетті пайдалы элементтерді алуға арналған цех болып табылады. Мына жерде сіздерде сурет көрсеткен. Бұл суретте Қазақстанның қазба байлықтары, яғни осы біздің Менделеев кестесіндегі қаншама металдарға толы Қазақстанның қай жерінде қандай металл бар екені сіздерге белгіленіп көрсетіліп кеткен. Өздеріңіз үшін қарап, оқып, естеріңізде сақтап алыңыздар. Келесі тақырыпшамыз ол қосылыстары, яғни алюминийдің қосылыстары. Алюминий оксиді, ол алюминий 2O3, ол қиын балқитын өте қатты зат. Мына жерде алюминий гидроксидті көрсетілген, ол алюминий O3 3 еселенген, яғни ол ақ түсті болады, суда ерімейтін зат. Осы бүкіл реакцияларды дәптерлеріңізге өздеріңізге жазып алыңыздар. Алюминий құймалары. Құймаларда сіздерге мына жерде кесте ретінде көрсетілген 3 бөлікке бөлінген. Бірінші бөлікте құйманың атауы, екінші бөлікте химиялық құрамы, үшінші бөлікте қолданылатын орны. Дюр алюминий химиялық құрамы сіздерде жазылып кеткен. Міне алюминий 96% болса, купрум 3,5-тен 5%-ның арасында болады. Олардың қолданылатын жері машина өнеркәсібі, яғни авиа, авто және де құрал-саймандар құрылысында көп қолданылады. Магналий. Магналийдің құрамында алюминий 91-тен 94%-ға дейін, магний болса 5-тен 8%-ға дейін. Қолданылатын орындары ракета техникасында, химиялық аппараттарда, үй және темір жол құрылысында көбіне қолданылады. Силумин. Силуминнің химиялық құрамында алюминий 85%-дан 90%-ға дейін, силумин болса 10-нан 15%-ға дейін құрамында болады. Ол көбіне машина жасауда, металлургия саласында көп қолданылады. Мына сіздерге
Тест тапсырмаларына тоқталып өтсек, балалар, яғни бұл тест тапсырмалары бүгінгі сіздердің өткен тақырыптарыңыз бойынша. Барлығы берілген 5 сұрақ. Сіздерге 5 минут беріледі. 5 минуттан кейін дұрыс жауаптарын талқылаймыз. Бірінші сұрақ: алюминий қосылыстары нешінші валентті? Екінші сұрақ: алюминий мен барлығы әрекеттесетін заттар тобы. Үшіншісі: Қазақстанда алюминий зауыты қай жылдан бастап жұмыс жасайды? Төртінші: алюминийді өнеркәсіпте алу әдісі. Бесінші: алюминийні термия әдісімен алуға болатын металдар тобы. Осы 5 сұраққа жауап беріңіздер, балалар. 5 минуттан кейін мен сіздермен бірге осы тесттің дұрыс жауаптарын талқылаймыз. Мінекей тест жауаптары, яғни 5 минут өтті, біз сіздермен талқылаймыз. Одан кейінгі тақырыпша ол сіздерге берілетін үй тапсырмасы. Яғни бірінші тапсырмаларыңыз үйге, ол алюминий және оның қосылыстары. Алюминий туралы не түсіндіңіздер? Кішігірім мазмұндап бересіздер. Лекцияны алып дәптерлеріңізге өздеріңізге жазып аласыздар. Одан кейінгі сіздерге берілетін тапсырма ол яғни сұрақ-жауап. Сұрақ-жауап 10 сұрақтан тұрады. Яғни 10 сұраққа сіздер жауап бересіздер өздеріңіз дәптерлеріңізге. Сосын келесі сабақта біз сіздермен талқылаймыз. Яғни бірінші сұрақ: Қазақстан жерінде ежелден металдан жасалатын бұйымдар. Екінші: ең қиын, ең оңай балқитын металдар. Үшінші сұрақ: ең жеңіл және ең ауыр металдар. Төртінші сұрақ: түсті металдар. Бесінші сұрақ: сирек кездесетін металдар. Алтыншы сұрақ: Қазақстанның қазба байлықтарының металлогендік картасын жасаған ғалым. Жетінші сұрақ: мыс пен мырыштың балқу температуралары қандай? Сегізінші сұрақ: елімізде хромның бай кен орындарын атаңыз. Тоғызыншы сұрақ: темірдің биологиялық маңызы қандай? 10-шы сұрақ: әр элементтеріндегі қандай элементтер жатады? Яғни осы сұрақтарға сіздер жауап бересіздер. Бұл жерде бүгінгі өткен тақырыптан басқа алдында да өткен тақырыптар бойынша сұрақтар. Сіздерге бәрі түсінікті деп ойлаймын, балалар. Сіздерге көптен көп рахмет. Сау болыңыздар.